Рим папасы Францинс Казахстанға ресми сапармен келеді. Бұл туралы Қасым-Жомарт Тоқаев пен католик шіркеуі басшысының онлайн келіссөздері кезінде белгілі болды. Тараптар ынтымақтастықты нығайтуды және конфессия аралық келісім мен дін аралық диалогты ілгерілету мәселелерін талқылады. Биыл қыркүйекте елордада өтетін әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезінің күн тәртібіне баса мән берілді. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл форумның Қазақстан үшін маңызы зор екенін атап өтті. Сондай-ақ елдегі жүзеге асырылып жатқан ауқымды саяси және экономикалық реформалар жөнінде мәлімет берді. Рим папасы ризашылығын білдіріп, съезге қатысатынын растады. Мен дінаралық диалогты мемлекеттердің бірлігімен жақындасуын ілгерілету тұрғысынан осы келелі жиынды тағатсыздана күтемін. Мұның қазіргі уақытта мәні өте зор, деді католик шіркеуінің басшысы. Әңгіме соңында Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанның қасиетті тақ пен рухани келісім және өзара құрмет көрсету саласындағы ынтымақтастықты одан әрі дамытуға пилде екен нақтылады. Сіздің Қазақстанға келетініңіз әрі әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезіне қатысатыныңыз жиынға үлкен серпіліс береді. Мен алғыс білдіремін. Қазақстанда біз әртүрлі көзқарас бір ұлт қағидатын ұстанамыз. Өзіңізге мәлім, еліміздегі көп этникалық ұлт бейбітшілікте өмір сүріп жатыр. Біз қорғайтын құндылық осы. Осы тұрғыда сіздің Қазақстанды қолдауыңыз бен өзара өнімді байланыстың маңызы зор.